Бәріңе сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Гаухар Джи каналы, достар. Бүгін бізде бір адам жазыпты. Қалай жазады, соны түсіріңізші деп. Жаңа модқа обзор деген видеода. Бірінші Google Play немесе Play Marketке кіріп, Minecraft көне Google андай iPhone'да өтпейді ғой. Короче, Android, Android'да да, iPhone'да да жұмыс істейді. Minecraft мод мебель деп жазасыздар. Астынан қарағанда мына жақта «Моды, карты, скины для Майнкрафт» деп шығады. Міне, осыны өткізіп аласыздар, одан кейін «Открыть» дейсіздер. Одан кейін жақта сіздердің возрасттарыңызды сұрайды, өтірік возраст қоя бересіздер, маңызды емес. Так, одан кейін бірінші ең маңыздысы, сіздерде 20 версиясынан жоғары болу керек, достар. Мысалы, 2081, 21 деген версиялар бола береді. Сондай, достар. Так. Тез тез реклама өткіземіз. И басында «Мебель, декорация» деген жерде басында Modern Furniture 750 деген тұр. Плюс. Міне, осыны өткізесіздер. Бұл тек бір 20 версияларынан, ана нелерінен жоғарыларында ғана жұмыс істейді. Мынандай басқаларда да бар. Оның бәрі ана 1.8 версиясында жұмыс істейді. Тағы 1.18 версиясында. Бұның бәрі әртүрлі, достар. Ал енді біз осыны таңдаймыз. Сәлем, достар. Достар, міне, кіресіздер, міне, сол кезде осындай фотолар шығады. Ол астына түсіп, «Установить» деген нені басып, одан кейін «Открыть» деген басасыздар да, Майнкрафтқа кіреді. Так, бірінші Майнкрафтқа кіріп алайық, достар. Так, Майнкрафтқа кіріп алайық, достар. Сол кезде мына жақта «Настройки» дегенге кіресіздер. Сосын астына түсесіздер. Мына жерде «Глобальные ресурсы» деген бар. Осыдан аны қосасыздар. Аттағы бастарға мән бермеңіздер. Одан кейін мир ашатын кезде, достар. Мир ашатын кезде, короче, бүйтіп өтірік өтірік ашасыздар. Соңында «Набор ресурсов» деген жер бар. Набор поведение деген жер бар. Сол кезде мына жақтан «Активные» деген жерде «Активировать» деп басасыздар. Сол кезде мод сіздерде жұмыс істейді. Бұл өте қарапайым способ. Бұл ана 1.17 версияларына тағы да бір способ бар. Мен оны келесі видеода айтамын. 1.17 версияларында өте күшті не бар. Келесі видеода айтамын. Егер ол 1.17 версиясына да керек деп ойласаңыздар, комментарийға «Керек» деп жазып кетіңіздер. Мен обязательно түсіретін боламын. Осымен біздің видео бітті. Сендермен бірге болған мен, Гаухар Джи каналы, достар. Всем, всем пока деп. Бәріңе сау болыңдар.